Құрметті Сарысу ауданының тұрғындары мен қонақтары, сіздерді 29 қыркүйек саялы, киелі өлкеміз Сарысу ауданында өткізілетін Мәдениет асыл қазынам атты мәдениет күнін тамашалауға шақырамыз. Ауданымыздың 95 жылдық торқалы той аясында өтетін мәдени көпшілік шара барысында аудандық мәдениет үйінде Сарысуым жанымның шуағысың, таусылмасын мәңгілік қуанышың атты республикалық ақындар айтысы өткізіледі. Орталық алаңда ұлттық спорт ойындары, салт дәстүр көріністері, қолөнер шеберлері мен бейнелеу өнерінің көрмесі, шежіре тұнған, асылдар туған киелі құт мекен Сарысуым кітап көрмесі, этномәдени бірлестіктердің қолөнер көрмесі, ауыл шаруашылығы өнімдері, кәсіпкерлер мен жеке азаматтардың бұйымдарының жәрмеңкесі өтеді. Аудандық мәдениет үйінде өтетін тағылымға толы шежірелі Сарысу салтанатты жиынынан соң орталық алаңда Қазақстан эстрада жұлдыздарының қатысуымен гала-концерт өткізіледі. Кеш қонақтары өнер майталмандары мен тарландары Асанәлі Әшімов, Ілия Жақанов, Маралтай Райымбекұлы. Концерттік бағдарламаға өңірден шыққан Ардақ Исатаева, Салтанат Бегулина, Гаухар Қаспақова, Айгүл Мақашева, Фариза Досболова және Астана тобы қатысады. Сіздерді асыға күтеміз. Келіңіздер, көріңіздер!